Afşatta tettika, sarakanın balasın. Kolkupşatta karatın kalın kazak balasın. Бұл Елордада өткен Сәкен Сұңқар спектаклінің көрсетілімінен үзінді қойылым қазақ елінің маңдайына біткен ақын Сәкен Сейфуллиннің туғанына 130 жыл толуына орай сахналанды. Қаламгердің өмірден сыр шертетін туынды көрермен назарына 10-шы жыл қатарынан ұсынылып отыр. Драмада алаш қайраткерінің ғұмыры жан-жақты көрсетіледі. Жетекші режиссер Әлімбек Оразбеков. Басты кейіпкер Сәкеннің рөлін актер Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Сырым Қашқабаев сомдады.